Жырлайды жүрек. Бүгін осындай атаумен Алматыда Мұқағали Мақатаевтың өлеңдерін мәнерлеп оқумен ақынның сөзіне жазылған әндерді орындаудан мектеп оқушылары арасында ән-би байқауы басталды. Республикалық конкурс биыл екінші рет қатарынан өткізіліп отыр. Мақсаты жас ұрпақты Мұқағали жырлары арқылы отанын сүюге, тілін құрметтеуге тәрбиелеу. Байқауға әр облыстан 50-ден астам балғын қатысуда. Олар көркем сөз, дәстүрлі ән, би және эстрада вокалы номинациялары бойынша 3 күн бойына бақ сынаспақ. Бүгіннің өзінде ақ балалар ағайғақын өлеңдерін жарыса жатқа оқса, енді бірі өз жанынан шығарған келісті де кестелі жырларын көпшілікке ұсынды. Мұз кетпеген, бұт кетпеген басынан іздестірдім бейнеңді хан тәңірдің шыңынан. Той көрмей-ақ, сый көрмей-ақ өтсен дағы өмірден, қалды ата мәңгі өлмес өлеңдерің артында.